Мемлекеттік рәміздер көне заманнан адамдар бірігуге ұмтылған кезден бастау алады. Мыңдаған жылдар бұрын тайпа руға бірігіп, діни наным сенімдері қалыптасқан шақтан бастау алады. Мысалы, көне көшпелі скиф тайпалары ерекшелік рәміздері ретінде туларды пайдаланған. Ал қазақ хандары Есім, Керей, Жәнібек, Қасым, Абылай және Әбілқайырлардың да өз байрақтары болған. Рәміздерде жергілікті халықтың наным сенімі, ұлттық құндылығы көрініс табады. Мемлекеттік рәміздер ол осы мемлекеттіліктің нышаны. Ерте заманнан бері әрбір ұлт халық өзінің ерекше статусын көрсету үшін өзінің белгілері болған. Егер мысалы мына салт атты мәдениет пайда болғаннан бастап мына петроглифтердегі бейнелерді қарасаңыз, міндетті түрде салт атты адам ту ұстап тұрғанын көресіздер. Содан бастау алады. Ал енді рәміздерге келетін болсақ, түр сипатына, оның белгілеріне, оның әрқайсының ерекше өзінің мәні бар. Идеологиялық, танымдық, дүниетанымдық құндылықтары белгіленген нышандар бар. Мемлекеттік рәміздер ұлан ғайыр атырапты мекен еткен Қазақстанның тәуелсіздігін айшықтайтын негізгі символдар. Әрбір ел азаматы үшін қастерлі, қасиетті. Тәуелсіздікке табан тірегеннен кейін 1992 жылдың 4-ші маусымы отанымыздың мемлекеттік рәміздері қабылданған күн ретінде тарихқа енді. Сол жылдың 6-шы маусымында мемлекеттік ту, елтаңба, әнұранның ресми салтанаты өтіп, президент резиденциясы мен жоғарғы кеңестің ғимаратының үстіне мемлекеттік ту көтеріп, елтаңба орнатты. Тура осы күні Алматы опера және балет театры ғимаратында рәміздердің тұсаукесерінің салтанатты рәсімі өтті. Қазақстан Республикасының әнұраны еліміздің бойтұмар жыры десек те болғандай. Бойды ерекше сезімге билеп, еркіндіктің саф ауасын сездіретін, отан сүйгіштікке тәрбиелейтін ел нышаны. Әрбір қазақстандықтың мақтанышы, ұлттық қазынасы. Ал енді мемлекеттіліктің тағы бір нышаны бүгін ол әнұран. Баяғыда аталарымыз жорыққа аттанғанда жетер жеріне дейін барғанша ән айтып барған. Майдан шебінде тұрып, соғыс ұрыс алдында да әндетіп отырған, өзінің көңіл күйін көтеріп, үй бала шағасын еске алып, елін жерін еске алып. Міне әнде сондай бір қасиет бар. Адамның рухын көтеретін, отанына деген сүйіспеншілігін білдіретін сөздер болады әндерде, әнұрандарда. Міне мысалы қазақ кісілері құрған кезде шыққан Қазақстанның гимні қандай сөздерден басталады? Біз қазақ ежелден еркіндік аңсаған деп. Сол әннің әуеніне тыңдасаңыздар, бір мұң бар. Енді мына тәуелсіздіктен кейін ол әннің де әнұранның да мінезі өзгереді, сөзі өзгереді, рухы өзгереді. Не алтын күн аспан алтынды ән даласы. Не қарап отырсаңыз, бүгінгі әнұран да мына қазақтың асқақ рухын бейнелейтін сөздерменен әрленген. Белгілі ақын Жұмекен Нәжімеденов пен қазақ вальсінің королі атанған Шәмші Қалдаяқовтың жүрек түкпірінен буырқана туған «Менің Қазақстаным» әні кезінде барша қазақстандықтарды бауырап әкетті. Өткен ғасырдың 50-ші жылдар жартысында дүниеге келген ән жұртқа жігер беріп, ерекше сезімге бөледі. Бір сөзбен айтқанда, сол кезде ақ қазақ елінің бейресми гимніне айналды. Дәл осы туындының әнұран ретінде таңдалып алынғаны осыдан болса керек. Қазақстан, менің Қазақстаным деген деп жазған ұран әніміз еді. Ол ұран әніміздің өзін жазған қазір марқұм болып кетті, Жұмекен Нәжімеденов деген шақ қазақтың талантты ақыны. Ол Жұмекен екеуміз бірге оқитын едік, ол 11-ші жігіт еді, қазір колледжде оқыған.
Senin kevdiğinde Kazak deyken kanın var mı? Menin Kazakstan'ın deyken söyleyeceğiz, menin yazın de. 2006 yılın 90 ayında Tunguş Prezident Nursultan Nazarbayev'ten ısınısı men, O'nun mətinine bir qatar özgərislər yengizilip, memlekettik ən uran retinde bekitildi. El parlamenti özgərislər yengizilgen dıbıstı nışandı bir ауыздан мақылдады. Осылайша, ән ұранның жаңа нұсқасы қайта сайланған президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ант беру рәсімінде орындалды. Еліміздің бойтұмары президентіміздің шетелдік сапарларында мәртебелі меймандарды қабылдау кезінде, салтанатты жиындарда, білім ордаларында, мектеп пен балабақшаларда шырқалады. Шетелде өткен талай байрақты бәсекелерде орындалуда. Әнұранның жаңа нұсқасы олимпиада ойындарында тұңғыш шырқалды. Дүниенің назарын аудартқан Бейжіңдегі дөбірлі додада алтыннан алқа таққан жерлесіміз былғары қолғап шебері Бақыт Сәрсекбаев пен зіл темірші Илья Илин ел абыройын асқақтатып, қазақстандықтардың төбесін көкке жеткізіп тастаған болатын. Қазір де әлем ареналарында көк туымызды желбіретіп, ән ұранымызды шырқатып жүрген спортшылар жетерлік. Мәселен, Сағадат Нұрмағанбетов атындағы спорт клубының шәкірті Жібек Құлымбетова небәрі 13 жаста болғанына қарамастан, Біріккен Араб Әмірліктерінің төрінде еліміздің байрағын көкке көтеріп, ән ұранын шырқатқан. Джиу-джитсу спортынан 2 дүркін әлем чемпионы атағының иегері. 2018 жылы ең бірінші Абу-Дабиде өткен әлем чемпионатына қатыстым. Сол әлем чемпионатында мен чемпион атандым. Ол жарыста менде 33 араб қызы болды қарсылас. Сол қарсыластарымды жеңіп, уақытан ерте әлем чемпион атандым. Және 2019 жылы Біріккен Араб Әмірлігінде тоже әлем чемпионаты өтті. Сол әлем чемпионатында да мен чемпион атандым. Ол жарыста менде Украинка болды, арабтар болды, және испанка болды. Сол қарсыластарымның барлығын уақыттан ерте жеңдім. Қазақтың көктуын көкке желбіреттім, әнұран шырқалды. Сол әнұран шырқалған кезде, көктуымыз көкке көтерілген кезде сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес сезім болды. Бір қуаныш сезім, күшті, керемет сезім болды. Шебер спортшы талай жарыста көк туды желбіретіп, ел мерейін үстем етіп келеді. Жеңіс тұғырында асқақтаған көк байрақты көріп, Қазақстанды танып білуге құмартқан шетелдіктер де болыпты. Біріккен Араб Әмірлігінде Абу-Даби қаласында әлем чемпионатында болды. Мен жарысқа шығайын деп жатқан кезде, біздің Қазақстанның балалары наклейка Қазақстан туымен беттеріне жабыстырып алған етін. Сол бір аға, австралиялық аға мен тәтелерден сұраған едім, мынау қандай ел, мен Қазақстан деген елді бұрын білмейтін едім деп инстаграмнан қарап мен суретімді көрсетіпті. Сол кезде менің анама тәтелер айтып, сіздің қызыңыз көрсетіп жатыр деп айтыпты. Қазақстан деген елді бұрын білмейтінмін, осы қыз арқылы білдім деп айтыпты. Ал Қазақстан Республикасы туы 1992 жылы қабылданды. Авторы белгілі монументші, суретші Шәкен Оңдасынұлы Ниязбеков. Қазақстан туы көк түсті, тік төрт бұрышты. Туға тұтас зер салсаңыз, автордың оны жасағанда үлкен мазмұнды ойластырғаны байқала. Жер жүзіне нұрын шашқан күн сәулесі, аспанда қияға қанат қаққан қыран, тыныштық пен баянды өмірдің белгісі. Көк байрағымызды даралап тұрған белгінің бірі ту бойына тік тартылған ұлттық өрнектен өзек алған қошқар мүйіз оюлар. Бұл өрнектер сақ дәуірінен бері келе жатыр. 92 баулы қазақ дейді, рулы қазақ. Осы әр рудың тайпаның өзінің туы болған кезінде. Сол байқайсыздар ба, біздің мұражайларымызда қазақтан ата заманнан келе жатқан сол тулардың біреуі сақталмаған. Неге? Бір кездері отарлық саясат үстемдік алып отырған кезде ұлт азаттық қозғалыстарды, көтерілістерді жаппай басып жатқан кезде отаршылдар сол тулардың бәрін көзін құртты. Өйткені білген, қазақ үшін тудың өте қастерлі символ екенін.
şağınrağın jığılmasın, tuğun da jığılmasın degen sözler var. Tuğ ol jay ağaçka ilingen şüphek emes. Sol tuğdun boyunda ğasırlar boy ata babanın kele jatkan ruhu saktalgan dep senetin. Nurga malıngan altın kün tınıştık ben bayılıqtı beyneleyd. Kün kozgalıs, damu, ösüp örkündeudün, ömürdün belgisi. Al ulan baytaq kengistikte kalıqtağan kıran, erkindik süygüş, kazak ruhunun beynesi. Kokta birmenin künge siyinkan elimiz koy. Ol jalız biz emes. Köp baska ulttarda siyinkan soğan. Sol kokta birde tuğdun tüsün bergen sebebim de sol edi. Al jarayt, kün bar, kök tanrımız bar, bırak endi Kazakstanımız da gerek koy. Dep men bayağıda okuğanda Marco Polo'nun kitabı esime tüsüp kettim. Sonunda aytıp et, kay Kazak'tın üyine kürsem de, her kaysı bir kıran ustap otırat eken, degen esime tüsüp. Men oyladım. Mesele, Kıran bizge kança bir jakın boğanımın bırak Kazakstan büyük aspanga kötürüp yelge özün yel bizde sanastı koy dep köp jasaytın kadınga büyük uşatın Kıran'dı bergen sebebim sol. Bılayşı aytkanda o Kazak'tın Kıran ustap özkene emes. Mesele bunu Kazak'tın bılayşı aytkan simbolu retinde osı memlekettin simbolu retinde Мен со Кыранды берген себебим сол эле. Тәуелсиз Қазақстан елтаңбасының авторы ретінде тарихқа енген Жандарбек Мәлібековті білмейтін адам жоқ. Оның Шота Уәлиханов пен бірлесе жасаған жобасы түрлі мемлекеттік елтаңбаларының ішінде көркем әрі символикалық мәні зор туынды болып саналады. Автор елтаңбада халықтың дүние танымы мен мәдениетін, дәстүрі мен салт-санасын, тарихы мен рухын бейнелейді. Бұл елтаңба 1992 жылы 245 жоба қатысқан елтаңбалар байқауында үздік деп танылды. Елтаңбамыздағы құрылымы, елтаңба құрылымы жалпы, оның несінен басталады, терең тарихынан басталады. Сондықтан бұны 92 жылы жағы қабылдаған мынандай деп бөлуге болады. Мен мысалы осы жерде былай сызып көрсетуім мүмкін. Сіздер білесіздер мына мысалы мынандай не бар элемент бар мына жерде. Мынандай элемент бар. Мына көрсетем. Мынандай бір элемент бар. Мысалы мынандай элемент. Бұл мен айтайын дегенім сол 92 жылдары біз енді Совет үкіметі енді бөліп шыққан кезде бәрібір ана қалдық нелер түсініктер бар еді. Сен қазақтың өзінің тарихы болмаған Қазақстан мемлекеті болмаған деген сияқты қазақтың мәдениеті нашар болған, өмірі көшіп жүріп, ешқандай не болмаған деген сондай бір түсініктер қабылдасқан. А мен айтайын дегенім сол жерде. Мен жат жерде жүріп жасадым ғой, білесіздер. Сондықтан отанға деген, елге деген сағыныш бір жағынан болса, екінші жағынан мен сол жағы жоқ. Ана намыстан туған деп ойлаймын ғой, біздің елтаңбамыз. Өйткені мен айтпағым менің халқымның өзінің тарихы бар, өзінің мәдениеті бар, өзінің әдет-ғұрпы бар. Мен халқы бейбітсүйгіш халық деп айтатын нәрсенің бәрін осы елтаңбаға сызылма ретінде көрсетілген еді. Елтаңба автордың үлкен ізденісінен, өмірлік іс тәжірибесінен туған туынды. Жандарбек Мәлібеков бұл саланы жетік меңгерген шебер екенін танытты. Себебі елтаңба терең мағынаға ие. Қазақтың жалпы қастерлейтін ұғымдары көрсетілген шаңырақ. Ол шаңырақ құр киіз үйдің атрибуты емес. Ол дүниетанымның атрибуты. Әлемдік деңгейдегі дүние көзқарастарды білдіретін нәрсе. Ол барлық қазаққа ыстық. Және де осы елтаңбадағы бейнелерге назар аударыңыздар. Қанатты пырақтар. Бір ғажабы біздің елтаңбамыздағы, туымыздағы жалпы дүниетанымдық құндылықтарымыздың бәрі ол ойдан шыққан нәрселер емес. Оның терең тарихи тамыры бар. Оның материалдық бейнелері бар. Ұстап көретін, көрі көзбен көріп, қолмен ұстап көруге болатын дүниелер. Сол қанатты пырақтар қайдан алынды дейсіздер? Әрине ол біреу ойлауы мүмкін ойдан шығарылған. Жоқ.
Ол сонау өзінің тамырымен сақ дәуіріне кетеді. Мына есік қорғаннан табылған алтын адамға назар аударыңыздаршы оның бас киіміне. Маңдайшасында не көріп тұрсыздар? Сол қанатты пырақтар. Мәңгіліктің бейнесі. Басы жоқ, аяғы жоқ. Мәңгілік, шексіздіктің бейнесі. Міне біздің де шаңырағымыз мәңгі бақи жасай берсін деген тілек осындай ұғымнан сол елтаңба пайда болды. Бүгінде автор елтаңбаның жаңа үлгісін әзірлеп шықты. Рәміздің мазмұны мен пішіні бұрынғыша сақталған. Бұл тұрғыда тек елтаңбаны бояу тәсіліне өзгерістер енгізілді және орындалу тәртібі реттелді. Өйткені қазіргі кезде елтаңбаны жасаушылардың лицензиясы бар болса да, жасау тәсілдері көңіл көншітпейді. Кейбірі бөлшектерді ұмытып кетеді немесе бояуларды басқаша таңдайды. Сонымен қатар көптеген елтаңбалар бір шама уақыттан кейін қарайып, түсін тез жоғалтуда. Световым решением по окраске. Бүгінге дейін елтаңбаны жасап шығарушылар оның нақты техникалық нұсқаулығы болмағандықтан үлгі бойынша ғана шығарады. Сондықтан мына жерде екі өндіруші жасаған елтаңбаны көріп тұрмыз. Түстері де әртүрлі. Ал елтаңба деген тәуелсіздігіміздің рәмізі. Сондықтан оған асқан жауапкершілікпен қараған жөн. 2008 жылы біз елтаңбаның стандартын жасап шығаруды қолға алдық. Автор бізге елтаңба екі түсті болатынын айтты. Алтын және көгілдір түсті. Қазір технология бір орында тұрған жоқ. Елтаңбалар жаңа материалдан жасалып жатыр. Бұл елтаңба автордың арманындағы елтаңбаға айналды. Барлық детальдар шебер орындалды. Тұлпарлардың бейнесі шаңырақ та сәл өзгерді. Қазақстан көркейген сайын елтаңба да түрленіп, жаңғырып келеді. Елтаңба шеңбер түрінде жасалған. Шеңбер геральдика элементі ретінде көп жерде қолданылады. Өмір мен мәңгіліктің белгісі. Елтаңбамыздың негізгі идеясын көтеріп тұрған негізгі элемент шаңырақ. Біздің ой өрнектеріміз, елбасымыздың тапсырмасында бар, звериный стиль, аң стиль деген. Ол қайтан шығып отыр. Біздің сақ дәуірінен келе жатқан біздің неміз, қолтаңбалы өнеріміздің бір мәдениеттің бір түрі. Сол ой өрнектер арқылы біздің шығысымыз, батысымыз қаталмасып тұрған. Біздің оңтүстігіміз, солтүстігіміз бәрі бір-бірімен хабарласып тұрған. Өйткені, мысалы, мына шығыста қотанқарағайдағы бұғылар, маралдардың несі өрнектерімен безендірілетін болса, мына сыр өңірінде мына қошқар мүйізбен сонда өмірден жұлдыздармен безендіріледі. Сонда біздің әлі неміз, қолтаңбалы өнеріміз біздің елтаңбамызда тұр деген сөз. Одан басқа біздің елтаңбамызда сыйластық мәдениеті, бірлік дәуірі деген сияқты сондай. Сосын біз көп ұлтты мемлекет болдық қой. Сол кездегіден бастап кей тәуелсіздік кезеңі, тәуелсіздік кезеңіндегі тәуелсіздіктен кейінгі біздің жастарымыздың барлығы елтаңбада көрсетілген. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері тәуелсіздік нышаны ретінде ерекше қадірленіп, биік мәртебе беріледі. Олардың түр-түсі мен ресми қолдану тәртібі конституцияда белгіленген. Таңбасыз ел найзасыз ер болмайды. Елдігіміздің ең айрықша белгілері әнұран, ту, елтаңба қашанда әрбір қазақстандық құрмет тұтатын қасиетті нышандар. 4-ші маусым Қазақстан Республикасы рәміздерінің күні. Ал мемлекеттік рәміздер жайлы саяси шешімнің Алматы қаласында қабылдануы алматылықтар ғана емес, бүкіл қазақстандықтар үшін тарихи маңызды оқиға.